Ақштың федералдық тергеу бюросының бұрынғы директоры президент Дональд Трампты өтірікке әуіз және өзімшіл деп атады. Джеймс Коми мұны келесі аптада жарық көретін естелік кітабында жазған. Associated Press агенттігі жоғарғы деңгейдегі бейілділік, шын өтірік және жетекшілік атты кітаптың көшірмесінен үзінді жариялады. Онда Джеймс Комидің Трамппен өзара қарым-қатынасынан бөлек тергеу кезінде болған түрлі күлкілі оқиғалар туралы жазылған. Айта кетсек, былтыр Ресейдің 2016 жылғы ақштағы президенттік сайлауға ықпал етуіне қатысты тергеу жүргізген Комиді Трамп қызметінен кетірді. Қазір бұл тергеуді арнайы прокурор Роберт Мюллер жүргізіп жатыр.